Еліміздегі тау-кен өндірісінің көлемі 5 есе артпақ. 2030 жылға дейін еліміздің тау-кен металлургия саласында бірнеше кен орны іске қосылады. Бұл туралы саланы дамыту жөніндегі арнайы жоспар жобаның таныстырылымында айтылды. Мәселен, 2015 жылы Ақтоғай кен орнынан жоғары сапалы мыс өндірілетін межеленіп отыр. Соколов-Сарыбай кен комбинатында осы кезде біз тек қана темір рудасымен концентрат шығарып отырмыз. Енді келешекте құны 1,5 миллиард тұратын горячий брикеттерін желез дейді. Уже 90% металы бар, сондай өнім шығармақ мысалы. Баспасөз конференциясында туризмді дамыту жөніндегі жоспар туралы да айтылды. Еліміздің туризм индустриясы комитетінің есебінше, Астана қаласында өтетін халықаралық экспо көрмесіне шетелден 2 миллиондай мейман келеді деп күтілуде. Жоба бойынша әлемдік көрмеге арнайы кіру билеттері дайындалмақ. Шараға қатысушылар бір ғана билет арқылы көрме аясында өтетін шаралардың барлығына қатысуына мүмкіндік жасалмақ.